21 тамызға арналған жұлдыз жорамал. Тоқты, құбылып, барлығын таразылауды доғарыңыз. Нақты шешім қабылдайтын уақыт келді. Бұл күні көп шаруаны сәтті аяқтауға мүмкіндік бар. Сол себепті жалқаулыққа салынбай, дереу әрекетке көшіңіз. Торпақ. Кез келген шаруа үшін қолайлы күн болғалы тұр. Көңіл күйіңізді бір көтеріп тастайтын оқиға орын алуы мүмкін. Аяқталуға тиіс шаруаларыңызды толығымен аяқтап, уақытыңызды бос нәрселерге кетіруші болмаңыз. Еңбегіңіздің нәтижесі сізді міндетті түрде қуантады. Егістер, құжаттарға қол қою барысында барынша сақ болыңыз. Сонымен қатар, серіктестермен қарым-қатынастарды бұзып алмауға тырысыңыз. Болып жатқан нәрселерге деген сіздің реакцияңызға көп нәрсе байланысты болмақ. Сол себепті де болмашы нәрселерге бола үрейлене бермеңіз. Шаян, махаббатта, жұмыста, қаржы жағына байланысты жерлерде сіздің жолыңыз болмақ. Бастысы икемдірек болыңыз. Алдыңызда тұрған тапсырмаларды дер кезінде орындап, салғырттық деген нәрселерден аулақ болыңыз. Арыстан, жағдайыңызды жақсартуға жасаған соңғы уақыттағы әрекеттеріңіз жақсы жемісін бермек. Дегенмен де қызбалыққа салынбаңыз. Қазіргі уақытта нені қолға алсам деп бас қатырумен жүрген боларсыз. Асықпай ойланып, ең сенімді жоспарыңызды таңдаңыз. Бекеш, соңғы уақытта айналаңызда не болып, не қойып жатқанын түсіну сіз үшін қиынға соғып жатқан болуы мүмкін. Осындай түсініксіз жағдайларда жағдайларды жақсартамын деп әрекет етуші болмаңыз. Жұмысыңызда да осындай екі жақты түсініксіз мәселелер орын алса, араласпауыңыз керек. Таразы, барлығын ақылға салып, сақтықпен әрекет етсеңіз, барлық жағдайды өз пайдаңызға шеше аласыз. Қазіргі уақытта бар мүмкіндігіңіз бен күшіңізді дұрыс бағалаңыз. Егер қателеспей, барлығын мөлшермен жасай білсеңіз, сәттілікке жетіндей беріңіз. Саршаян, көптен бері армандаған нәрсеңізге қол жеткізуге сәл қалдыңыз. Өміріңізде шынымен де жақсы өзгерістер орын алмақ. Дегенмен де бұл бос отыруға болады деген сөз емес. Мұқият болыңыз, жолыңызда сізге кедергі болатын жасалмай қалған шаруалар болуы мүмкін. Мерген, бүгінгі күні мергендер де алдағы күндерін ойлап, сәл күрсінуі мүмкін. Бірақ та оған уақыт жоқ. Қазіргі таңда тек жақсы үмітпен ертеңгі күнге қарауыңыз керек. Ең батыл идеяларыңызды қолға алыңыз. Қадалған жерден қан алмай қоймайтын мергендер міндетті түрде дегеніне жетеді. Тауешкі, қандай қиын жағдайға тап болсаңызда, өз принциптеріңізден еш таймаңыз. Бұл күні барынша мұқият болып, жаңа келісімдерге отырар болсаңыз, әрбір ережемен толық танысып шығыңыз. Олай болмаған жағдайда ертеңгі күні мәселелер туындауы мүмкін. Соқұйғыш, босаңсуға еш болмайды, бәлкім денсаулық жағдайыңызға байланысты бойыңызда әдеттегідей күш қайрат болмауы мүмкін. Десе де өзгелерге әсіресе әріптестеріңіз бен басшыларыңызға бұл мүлдем қызық емес. Оларға тек талап еткен нәтижені алу қызықта, сол себепте бүгінгі күні бар күшіңізді жинап, міндеттеріңізді толық атқаруға тырысқаныңыз жөн. Балықтар, сіздер үшін бүгінгі күн қарапайым болып көрінгенімен, сөйлесу барысында ақшаңызға және мүлігіңізге қатысты жерлерде барынша қырағы, сақ болыңыз. Жұма күні балықтарға маңызды шешімдер қабылдап, жауапты әрекеттер жасауға кеңес бермейміз. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.